Жаз мезгілінің ортасы болса да, әншілер демалуды ойламайды. Оны олардың жарыса жазған әндерінен байқауға болады. Мысалға, жуырда Қайрат Нұртас Тұман атты жаңа әнін жарыққа шығарды. Тұмшалаған жүрегімді күмәндай, сен дадасып жүрмекенсің өмірде, қалың тұман арасынан шығамай. Сондай-ақ өткен бағдарламалардың бірінде Төреғали Төрәлі бағытын өзгертіп жатқанын айтқан едік. Енді міне оның тағы бір эксперименталды әні жарық көрді. Алға тек алға, жігіттер қазақтың, еліңді қорға, қазақ елі ғажаптым, демеушім Алла, басқасынан азатпын, қырандай самға, жігіттер қазақтың. Ән «Алға» деп аталады. Төреғалиден қазақтың Майкл Джексоны Айбек Байназаров та қалыспады. Көптен бері үнсіз қалған жігіт жаңа туындысын ел назарына ұсынды. Ол «Алдыма» деп аталады. Құрметті көрермендер, аталмыш туындыны сіздерге Көнікті KZ сайтынан тыңдап, өздеріңізге жүктей аласыздар. Бағасын бере отырыңыздар. Айтпақшы, Әйкерім Қалаубаева да мынадай қызықты пост жариялады. Онда өлеңнің сөздерімен қатар жуырда деп жанына хэштег орнатыпты. Әншіге хабарласқанымызда оны құпия күйінде сақтап қалды. Бірақ жақын арада тыңдармандарын қуантамын деп отыр. Оның нақты не болары бізге жұмбақ күйінде қала бермек. Ендеше күтейік.